кезінде балауса есімді өте сұлу қыз келді. Өркен, балауса шындығын айтты. Қалай қабылдадың? Енді сүрінбейтін жақ еді ғой. Сүрінбейтін жоқ болмайды. Жаңылыспайтын адам болмайды. Жаңылмайтын жақ. Жаңылмайтын жақ сүрінбейтін жоқ болмайды. Енді адам баласы болғаннан кейін сүрінеді, жаңылысады, қателеседі дегенде. Кейбір тағдырын, өз тағдырын түгел, өзгенің де тағдырын кейбір ер азаматтарымыз болады, құрттарын. Соған ішім күйетті көбінесе. Енді сен ажырасқан екенсің, сен балың бар екен деп мен шетке сырып тастамаймын әрине. Әрине. Өзім танысып көргім келеді жалпы. Әрине, адамды тану керек қой. Өте дұрыс айттың Өркен, шынымен де қыз баласы сенгіш келеді. Иә. Әкесінен көрген мысалдар арқылы ер азамат осындай болатын шығар, бәрі осындай шығар деп сеніп қалады қыздар. Бірақ сол сенімді ақтай алмайтын өкінішке қарай жағдайлар да жігіттер де бар. Бірақ қыз жаман деген сөз емес қой. Танысып көр, дұрыстап сұрақтарыңды қой дегендей. Сұрақтарың жоқ па әлі? Иә, жалпы менің талаптарым да бар еді. Ол талаптарды сырып тастауға болады қазір жағдайда. Жақсы. Кенжебек не дейді екен? Балауса, қош келдіңіз. Мен мұндамын. Мен мындай сұрағым, сіз өзіңізден бір қате іздеген күніңіз болды ма? Мен осылай жасамағанда айрылыспайтын ба едім, бәрі дұрыс болар ма еді дейтін. Және де қатысушылардың арасында да бар, әйелдермен ажырасып, жаңағы баласы бола тұра ажырасқан. Соларға айтатын бір ақылыңыз бар ма еді, бір немесе бір пікіріңіз бар ма еді? Соны айта кетсеңіз. Саламатсыз ба? Иә, ойладым. Мен кінәлі адам іздемеймін өмірде. Екі жақтан да кінәлі, себебі мен өз талабымды, өзім мендігімді қоймай, соның айтқанын бәріне көндім да. Мен өзімнің мендігімді ұмыттым. Себебі бізде үйде тәрбие сондай болды. Ер адамның сөзі бірінші, сенің қалауың екінші. Бірақ ол соған үйреніп қалды. Мені адам санаған жоқ. Тағы да бір осы арамызда қатысушылар бар деп айттым ғой. Соға ойлар, ақылыңыз немесе пікіріңіз бар ма? Және де Өркеннің бойынан сондай бір қателікті аңғармасам екен деп Өркенге алдын ала бір айтып қоятын талаптарыңыз бар ма? Немесе өтініштеріңіз, немесе бұйымтайыңыз дейді ғой. Айта кетсеңіз. Айта кетейін, адамның бірінші таны білу керек, түрі емес, әлеуметтік жағдай емес, адамның саған деген ара қатынасы, саған деген ниеті, я саған деген көзқарасы, сені сыйлай білуі, қиын жағдайларда да қолдай білуі. Өмір алма кезек, бүгін бар, ертең жоқ. Дұрыс, рахмет. Қыз болып, ұл болып жүрген бөлек, тұрмыс құрған бөлек. Сондықтан мен айтатын едім, тұрмыс құрсаңыздар да қыздар, жұмыс істей біліңіздер, үйде отырып қалмаңыздар, ертең не күтіп тұрған сіздер білмейсіздер. Баламен қалып қоюларыңызда әбден мүмкін, ешкім 100% кепілдік бермейді ғой, мынадай болады ертең, бақытты боласыңдар деген сияқты. Сондықтан жұмыс істеңіздер сіздер де, біреудің қолына қарап қалмаңыздар, ол жарыңыз болса да. Жоқ, сіз дұрыс түсінбеген сияқтысыз. Мен жұмыс істедім. Мен жұмыс істеп келдім, бізде қиындық, ұрыс керіс қай кезде басталды. Бізде мен жұмыс істемей, аяғым ауырлап, мен 7 айға дейін жұмыс істедім. Босанғаннан соң, менің табысым біткен соң, менің жеке көлігімді сатып, соның ақшасын, білмеймін, может, карта ойнай ма, аппарат ойнай ма, білмеймін ол жағын. Солай ақшаны кетірді, мен алдап, өзінің семьясын алдап отыр, ол өзгені сыйлай ма? Енді сіз түсіндім, иә. Содан мен табыс таппай үйде отырғаннан ұрыс керіс басталды. Мен сұрай бастадым одан ақша. Бұл оға дейін сұраған емес едім. Түсінікті. Зарина? Саламатсыз ба, балауса, қош келдіңіз, 26-дасыз ба? Иә. Жас көрінесіз сіздің қасыңызда, мен 26 жаста сияқтымын. Мына сізге сұрағым бар еді, жалпы достық тақырыбы жайлы. Сіз достыққа қаншалықты сенесіз және осы тақырыптан көңіліңіз қалған кезіңіз болды ма, сатқындық деген сияқты? Достыққа сенемін.
көбіне ұлдардың арасында достыққа сенем, қыздардың арасында емес. Екі ұлдың арасында ма, де қыз бен жігіттің арасында достық? Екі ұлдардың арасында, жалпы ер азаматтардың арасында. Неге қыз баланың арасындағы достыққа сенбейсіз? Әлде сатқындыққа ұшырадыңыз ба? Жоқ, сатқындық болған емес. Себебі өзімнің құрбыларым тұрмысқа шыққанға дейін құрбыларым. Тұрмысқа шыққан соң күйеуімнің достарына. Әрине, өмір заңдылығы ғой негізі болса. Сондай болады, әуелі қыз баласы. Олармен өз құрбыларың секілді сөйлесе алмайсың, себебі күйеуіне басқаша айтуы мүмкін. Айза. Қош келдіңіз, балауса. Сізге сұрағым бар. Мысалға, мен ажырасқаннан кейін депрессияда болдым. Бір жарым жылдай, примерно. Сіз ажырасқаннан кейін түстіңіз ба? Ну, в смысле, бала босанғаннан кейін, күйеуіңізбен сондай бір түсініспеушілік болғанда, бір керісіп жүргенде, жалғыз қалғаннан кейін депрессияға түстіңіз ба? Түссеңіз, мотивация ретінде сізге кім көмек көрсетті, қалай шықтыңыз ол жағдайдан дегенде сұрақ қойдым. Әр жеке тұлғада болады өзінің. Мен өз өзімнен істедім кінән. Бірақ дұрыс істеген сияқтымын. Себебі қазір күнде, қазір ажырасып болсам, себебі ертең балаға ол дұрыс тәрбие бере алмайтын еді. Әкелік үлгіні бере алмайтын еді. Ондай әкелік болғаннан баламды өзім тәрбиелеп, менің анам тәрбиелегені, өзіміз тәрбиелегеніміз дұрыс. Себебі ол ешқандай үлгі бере алмайды. Балаңыз өзіңізбен бірге тұрады ма? Иә. Садикке барады ма? Кім қарап көмектеседі? Анам. Анаңыз көмектеседі. Иә. Өркен, менің ойымша сен балаусаны көруің керек. Иә. Ашамыз ба? Ашамыз. Өте әдемі қыз. Ашайық, ондайша. Шынмен 26 жасқа, шынмен 26 жасқасыз ба? Иә. Мүлдем ұсамайды екесіз 26 жасқа, Зарина айтпақшы. 26 жасқа вообще келмейді екесіз. 20-дасыз ба, сондай сияқтысыз. Рахмет. Иә, Зарина айтты ғой. Сұлуларың сұлу. Маған ылғи кілең сұлу қыздар келеді, иә? Саған ылғи иә, сұлу қыздар келеді. Өзің ғой бәрін қарындас қылып жүрген. Ерекше қуанышты болып отырмын мен. Тіл байланды. Тіл байланды, иә. Балауса. Жаңа ғана Кенжебек жақсы бір сұрақ қойды. Сіздің ер азаматыңыз қандай болу керек? Қалай елестетесіз? Қандай қасиеттерді ерекше бағалайсыз? Өркен үшін пайдалы болар. Айта кетіңіз. Бірінші орында адамгершілік. Өзгені тыңдасын, бірақ өзінің мендігі қалауы болу керек. Екінші, еліктемеу керек. Біз көбіне интернет желісіне көп еліктейміз да, соны өзін ұмытып кетеді. Қарсы, жаңа өмірлік жанымыздан талап қоя бастаймыз. Сен неге бұлай істемейсің? Сен неге бұлай нетпейсің, қарамайсың? Біз неге бұлай істемейміз? Елдер бұлай жүр, біз неге жүрмейміз? Бірінші, сабырлы болу керек, тынық болу керек, ақылды, ақылмен, өмірдің қиынын да, жақсы жақтарын да бағалап, иманды. Сондай жігіт. Қазір өркенді сипаттап берген сияқтысыз негізі, таңдады өте дұрыс жасасыз. Менде бір сұрақ туып тұр, жаңағы бірінші сол арақатынасыңызда екінші жартыңыз дін саласында болды ма жалпы? Мұсылман, иә. Мұсылман. Намаз оқыды. Жоқ, намаз оқыған жоқ. Мен анам намаз оқиды. Үйде Құран кітабымыз бар. Сол кітапты енді үйді үй жинап неткен кезде айтамын, алып қой шетке. Ол алады да лақтырады. Құранды ма? Иә, қорқу деген ондай. Мен өзім қорқамын, енді ер адам тұрсың ғой, сен алда қой, мен сүртіп алайын шаңды.
Алатта лақтырады. Астафралла. Ол жанымызда көршілерді сыйламайды, үлкен кісілерді. Тартыс болып қалады. Көлік, автокөлігінің жаңағы көлікті қоятын тұрақта енді болып қалады ғой, қойып қоямыз дұрыс емес. Ал көлігіңді дейді, былай тұр дейді, сол кезде асықпай шығады да ана үлкен кісі. Ей, мен сен әкемен жастым, сен қалай менімен сөйлесесің десе, жаңағы оғау сөздер айтып ұрсып жататын. Жасы нешеде? 30-да. 30-да. Балауса, енді отбасын құруға дейін біраз уақыт қыз жігіт болып жүрген шығарсыздар, е? Байқамадыңыз ба бұл қасиетті? Жоқ. Ғашық болдыңыз ғой? Көрсеткен жоқ. Мүлдем басқа адам болады. Демек, үйленуден кейін көрсетті, мінездер ашылды, е? Иә, қолын көтере бастады, мінезін көрсете бастады. Мен үндемей осындай қалай айтсам екен, сабырлы, соны пайдаланады. Ол андай шошақай, бір орында отырмай. Түсінікті. Ал қатысушылар, аяулым. Саламатсыз ба, Балауса, қош келдіңіз. Сізге сұрақ қойын деп едім. Негізі болашақ жарыңыздың материалдық жағдайы қандай болу керек? Және де екінші сұрағым, егер де өзіңізден жасы үлкен 30-40-тағы кісі сізге үйленуге ұсыныс жасаса, қандай жағдайда болатын едіңіз? Не істейтін едіңіз? Байлықты таңдайсыз ба, или махаббатты таңдайсыз ба? Есіміңіз кім? Аяулым. Аяулым, сәлеметсіз ба. Аяулым, қараңыз, мен өмірлік жар таңдағанда ол кісі де мүлдем көлігі де болған жоқ, тұратын жерде болған жоқ, әке шешесі де жоқ. Мен оның әлеуметтік жағдайына қарамаймын, мен ешқашан қараған емеспін. Мен оны айтып тұрма, ол болса, ол әке шешесінің жағдайы, ол өзінікі емес. Ол бүгін бар, ертең жоқ. Өзінің ақылы болмаса, оны ұстай алмайды ол. Ақылы болса, болашақта табыс табуға болады. Қазір 21-ші ғасыр, мен ойлаймын, бірге табыс көзіне жетеміз. Өте жақсы жауап берді. Бауыржан. Балауса, қош келдіңіз. Керемет жігіттердің біріне келдіңіз. Өте сүйкімді екенсіз, өте сұлу екенсіз. Сізге мынандай сұрақ, жаңа айтып жатырсыз ғой, бұрынғы күйеуіңізді жүріп жүрген кезде ол ондай мінездерін көрсеткен жоқ дейсіз. Менің практикамда қыздар да сондай. Тұрмысқа шыққанға дейін қыздар да өзгереді. Тұрмысқа тигеннен кейін, бір бала тапқаннан кейін одан сайын өзгереді да. Сізге сұрақ, өзіңіздің бір жаман қасиеттеріңіз бар ма? Бар. Қасиет жаман болмайды. Өзінің ойымды, ойлап тұрған ойымды айтып бер алмаймын. Жаңа айтып кеттім ол, мен әдеби тілге жаңағы ойды айтып беру, бірде мен оқып айтып беру жоқ. Маған оданша бір шешім беріңіз, бір есеп беріңіз, мен шешем, бірақ мен айта алмаймын. Киноны айтып бер алмаймын. Көремін, я мен түсінем, бірақ екінші адама жеткізе алмаймын. Сол сияқты мен оған өзімнің ойымды жеткізе алмайтын. Күшті жеткізіп отырсың. Ол орысша сөйлейтін да. Түсінікті. Сәлем. Жаңа Балаусаның айтқан сөзіне қосыла кетейін деп едім. Ана Инстаграм социалдық желілер дейді ғой. Солар туралы айта кеткім келген. Негізі өте дұрыс айтады. Негізі екі жас қосылғаннан кейін осы Инстаграм анау мынау деген сайттардың кесірінен көп жастар ұрысып қалып, бір біріне жанжалдасып қалады. Өйткені не үшін? Өйткені қазірдің өзінде көп қыздар жазып жатыр да. Менің күйеуім бар әттең дейді, бірақ менің фотома лайк басып астына жүректер жіберіп жатыр. Оны көрген күйеуі обязательно онымен ұрысып болады, если честно. Сондай жағдайлар болмас үшін негізі үйленгеннен кейін осы нәрсені қысқартқан дұрыс деп ойлаймын. Негізі үйленбей тұрып та ол нәрсе қысқарған дұрыс, қыз бен жігіт болғаннан кейін, немесе ортақ болған дұрыс бәрі. Ол социалды желіде негізі адамдар тез өзгереді, мысалы жұлдыздарды көреді де әртүрлі, соларға еліктеп кетеді. Мысалы жүріп жатқан қызың, мысалы Брэд Питтің суретін көріп отырса айтасың ғой, жоқ, Брэд Питт ұнайма, мен ұнаймын ба деген сияқты. Ну, например, да, ол кезде уже махаббатқа деген уже күмән туады. Соның кесірінен көп адамдар қазір ұрысып қалады, бірге бола алмай жүр. Сол үшін негізі үйленген жастарға айтқым келеді негізі. Маған емес то, бәріне жазады ғой нәрсені. Сен маған қатты ұнайсың, жүрегім сен деп соғады, бірақ әттең күйеуім бар деп жазады мысалы. Өте дұрыс емес дүние. Күйеуі оны көрсе ертең ұрысып қалады, немесе менімен ұрысып қалады да, сондай болып қалады арасы. Ау айдос, жарлайын деп отырсың мына жерде. Саған табыс таныс тақырып сияқты ғой мұның бәрі. Жоқ, былай болып тұр, әңгімесі тыңдап тұрмын. Молодец, біріншіден рахмет.
Қазақстан бүкіл сән салонын айтыр, біздің қалауынды көріп, барлықтарыңыз айтыр, кеп жатсыздар. Және Қырғызстандағы сән салонында қыздарға, соңын Әндіжанда Гүлім деген қыз бар, соғанда сәлем айтам. Рахмет бізді тұрақты көргеніңізге. Енді айтатын әңгіме, мына жерде мынандай болып тұр. Не бұл қарындас, күйеуімді айтты ғой, күйеуім карта ойнады ма, анау мынау. Мынау жалпы Бауыржан Момышұлы айтқан еркекті құртатын үш нәрсе дейді да. Біреуі карта, карта ойнау дейді. Екіншісі мынау ішу, үшіншісі қыз құмарлық дейді да. Түсіндіңіздер ме? Одан кейін тағы да бір нәрсе. Ана Кенжебек айтып отыр жаңа, анау мынау еркек әйел адам жұмыс істеу керек дейді. Жалпы бұл жерде былай болып тұр. Қазақ калориясы, бұл жерде қазіргі қоғамда қазақ калориясының аздығы болып тұр да. Баяғыда айтып кеткен әке Асқар Тау, шеше жанындағы бұлақ, қайнар бұлағы, бала бала шаға қасындағы құрақ дегені. Егер Асқар Тау мықты болса, Асқар Тау биік болса, онда бұлақ та болады, ода ке жайқалған жаңалдық шөптер де жайқалады, жан жануарлар да келеді. Ал егер әке Асқар Тау болмайтын болса, төбешік болатын болса, онда ол жерге е жан жануар келмейді, е бақыт құсы қонбайды деуге болады. Сондықтан да әке өзінің рөлін білу керек. Ешқашан да әйел мен еркек тең болмайтын, содан бұл мақалдың өзінде. Бір мемлекетте мысалы, бір мемлекетте бір ақ президент болады. Сол сияқты үйде бір президент болу керек. Бірақ ол президент өте ақылды болу керек, карта ойнамау керек, қыздарға бармау керек. Содан кейін жаңалдығы құмару ішпеу керек. Болды. Жұмысын түсте асыра болды. О, айдыс. Шаршадың ба? Жарайды. Кенжебек, не айтасың? Жаңа мен айттым ғой, тең болу керек дегенде емес. Дұрыс, еркек үйде президент болу керек. Бірақ қасында әйелі премьер-министр болып, тоже көмек беріп, жаңағы шаруасын жасап, жұмыс жасап, жүруге неге болмасқа бірлесе тап. Айтады ғой, жұмыла көтерген жүк жеңіл деген сияқты. Ол ертең бір плюс болмаса, жұмыла жүк жеңіл деген былай 25 қатысушы отырып, қазір мына екеуіне бақыт тілеп, осының тойына ақша шығарып, свадьбасын жасаса, онда жұмыла көрген жүк жеңіл дейді. Ал егер жаңа сен айтып отқан мақал айтып әйел бас болса бір нәрсе мойын деген сияқты, соны айтқым келіп тұр ғой негізі. Жоқ, алда тағдырда неге тұрған білмейсің, ол понятно. Мен айтайын дегенім, үміткеріміздің келіп отырған балауса, иә, жағдайы басқа, оның жаңағы күйеуі, кешіріңіз әрине артық кетсем, күйеуі жаңа ақша тауып қатырмаған ғой, жүкті болдым, жеті айлығыма дейін жұмыс жасадым дейді. Сондықтан мен айтып отырмын, болашақта осындай жағдай болып қалмау үшін деп әйел жастарында ойлап отырған. Бірақ мен ешқашан ер азамат пен әйел азамат тең болу керек деп айтпаймын мен. Әйел адам еркекке жігер беру керек негізі. Айша келгенде ше таңдаған кезде де қателеспеу керек. Мысалы сіз енді, мен Кенжебек, сен түсінбеймін сенің ойың, ше қалай сен әйелдерге, сен түсінуге міндетті емессің. 16 миллион халық айтып отырсын, әйелдер жұмыс істеулерің керек, ертең ажырасып кетесіңдер деп отырсын. Өйтіп айтпайсың ешқашан. Мен ажырасып кетесіңдер деп айтқан жоқ, мына жерде сценарий құрма сен. Мысалы мен мысалға Айтай ханымды айтуыма болады, жұмыста жасайды, мысалы екі баланда отбасында бәрін жақсы жаңағы жасап отыр ғой, сол сияқты неге істемеске? Бірақ Айдай ханым басты мен саған айтайын, басты нені жаңағыдегі не дейді ғой, басты күшті бұл кісі отбасыға салып отыр. Сондықтан ең бірінші жасауға болады, қыздар ауырып кеттіңдер ма енді? Солай да жасауға болады қыздар. Мысалы жұмыс істеп жүр, неге істемеске? Ма қыздар сияқтысың. Ей қой Айдос, бірдеме болса ондай ақталып шықпа. Какист айтып отырмын саған. Ләззат. Кенжебектің де сөзінің жаны бар ғой. Мысалға, шынымен алда, мысалға күйеу қайтыс болып кетсе не істейсің? Ажырасып кетсе сонда аштан өлігілік па? Айдос, сен дұрыс түсінбейсің. Жоқ, мен саған қазақ қоғамда қазақ калориясының аздығы деп отырмын. Мынау айтып отыр ғой қарындас, күйеуің қайтыс болып кетсе, ей, кез келген еркек бір әулет болады. Мысалы мен, сен дулатсың ба? Мысалы дулатсың, дулат ағасы бар, туысы бар, қыз алыспайтын ағайыны бар. Мына жерде қазақылықты жоғалтқаннан кейін осындай әңгіме материалдық жағдайға байланысты болып. Мысалы бізде бір кісі, құдай сақтасын, бір жеңешеміз жесір қалса, мына жерде тағы бір тема шықты да, мынау әменгерлік деген бар ғой, әменгерлік деген салт бар. Міне көрдіңдер ма, қазақ калориясын ұмытасыңдар. Сондай әңгіме айтады. Жоқ, Айдос, қалай жағдай жалпы? Көңіл күйің жақсы ма? Шүкір, аман есен. Сіз дұрыс түсінбедіңіз. Кенжебектің айтқаны дұрыс. Адам, жеке адам күйеуіне жұмыс істемей үйде отырса, күйеуіне сен қайдасың, сен қашан келесің? Ол ұрыс болады ғой. Ер адамға ол ұнамай. Әйел адам өзі жұмыс істеу керек, өзінің несі болу керек. Тауып отырса, мысалы әр адам өзі тап. Біздің жеңешелер, мысалы мен білмеймін, өз өзін дамыту керек. Ақшаны тауып отыр, аманы көлігі көк, нең
барлық бүтін киімдерін бүтін. Айыл еркек адам тауып отса, сен оған не үшін әңгім айтасын? Ағы бер, леуі жүрмесе, маңы ішпесе, қыздарға бармаса, карт ойнамасы сен... Ал енді не болды, содан не шықты қазір? Ау? Сол ары бер жүргеннен қазір менде не шықты? Мен соны айтып отырмын ғой, жігіттер өз рөлдерін біліңдер, асқа тауып оңдар деп отырмын. Мен айтып отқаным қарындасым ұрыс емес, жігіттер өз рөлдерін біліңдер, ішпеңдер деп отырмын. Карта ойнамаңдар, қыздарға бармаңдар деп отырмын. Айдос, бұлар ғой, мысалға да, мен де асырадым ғой екеуімізді да, мысалға ақша таппаса не істейсің, енді өлесің ба аштан, жұмыс істейсің ғой. Айдос, сен кішкене дұрыстап ойланшы. Жоқ, мен жалпы еркектерге айтып, жұмыс істеңдер деп отырмын. Әйелдеріңді асыраңдар деп отырмын. Істемеңдер деп айтып отырсың ғой қыздарға, тек қана үйде отыр деп. Айдай ханым, айта кетсем. Жұмыс істейсің ғой, енді амал жоқ, күйеуің ақша таппай жатса не істейсің? Күйеу, кейбіреулер бар ғой, күйеуі жұмыс істесе де, әйелі де қосылып, мен жұмыс істеймін. Жалпы қазір тәрбиесі болу керек бірінші. Айдостың айтуынша, жоқ, үйде отырып жұмыс істесе деп болады. Калория емес, калорит. Қазақилық калориясы деген сөз білмейсіздер ма? Қазақ калория, калория деген не? Қазақилық энергия. Калория деген энергия. Ол тағамның, тамақтың жегінен кейін сақталатын күш. Жарайды. Айдос. Бауыржан Момышұлының сөзіне мысал келтірдің ғой. Дұрыс тақырып көтеріп отырсың негізі. Бірақ Бауыржан бабамыздың осы мәселені жабатын айтқан бір сөзі бар. Бірақ ол сөзі мен қазір жарнама деген айтамын, алыстамаңыздар.